Қазақстандық режиссерлер Голливудтың әйгілі Чарли және шоколад фабрикасы картинасының баламасын түсіреді. Оның атауы Қосшығұлов шоколад фабрикасы. Отандық фильмге 20 ғасырда Ақмола өңірінде кәсіпкерлікпен айналысқан Қосшығұловтар әулетінің тарихи арқауы болған. Мемлекеттің қолдауымен түсіріліп жатқан картинада қазақ даласындағы кәсіпкерліктің қалыптасуы мен дамуы көрсетілмек. Соңғы жылдары отандық кино саласында жаңа серпіліс пайда болып, көрерменге сапалы фильмдер көрсетіліп жатыр. Бұны киносыншылар да атап өтуде. Соңғы 7 жылда отандық 149 кино жоба мемлекеттен қолдау тауып қаржыландырылған. Оның 124-і сәтті аяқталды. Өзгелері әлі жұмыс барысында. Фильмдердің тақырыптары сан алуан. Тарихи оқиғалардан бастап шекарашылар, орманшылардың қызметін баяндайтын туындыларда көрерменге жол тартпақ. Биыл 24 жоба жыл басынан басталып, түсірілімі басталды. Олар туралы айтып 5-6 туралы айтып кететін болсам, мысалы 38 деген қазақ киносы тарихындағы алғашқы рет орманшылардың ерлігі мен табиғатқа деген құрметін арқау өткен шынайы оқиғаға негізделген көркем фильм түсіріліп жатыр. Құдай қаласа осы мамыр немесе маусым айларында өздеріңізге көрерменге жетіп қалар. Қосшығұлов шоколад фабрикасы деген үлкен картинамыз жұмыс бастады. Бұл алғашқы қазақ кәсіпкерлері туралы Қосшығұловтар әулетінің тағдыры арқылы қазақ даласындағы кәсіпкерліктің қалыптасуы мен дамуын, оның тарихи әлеуметтік маңызын кеңінен көрсететін көркем фильм. Отандық киноны қолдауға бөлінген миллиондар далаға кетіп жатқан жоқ, керісінше өзін ақтау үстінде. Мәселен, Қайтаран фильмі былтыр прокаттан 1 миллиард теңге табыс тауып, жұмсалған қаржыны 5 есе ақтап алған. Ал Капитан Байтасов 250 миллион теңгеге жуық қаржы жинаған. Айта кету керек, осындай сапалы фильмдерді салаға жаңа леп әкелген жастар түсірген. Соңғы кезде кинолардың қаражатына байланысты сұрақтар туындап жатады. Бұрындары айтады, миллиардтап жұмсадық қаражат, сол қаражат бір киноға тұрарлықтай дүние ма деген сияқты. Министрлікпен бірлесе жұмыс істей келе біз қолдайтын кинолардың қаражаттарының лимит қойдық. Яғни ең үлкен деген картиналарға, ең көп деген десе, қазақ фильм сияқты үлкен компанияларымыз, олар 500 миллион деген сияқты дүниеге қаражатқа кино түсіріледі. Ал өзім айттым, Қайтадан деген сияқты кинолар 190-250 миллионның теңірегінде қазір жастар жақсы кино түсіріп жатыр. Киноға жауапты мамандардың сөзінше бүгінде қазақ тіліндегі фильмдер мен контенттің үлесі айтарлықтай арта түскен. Яғни халықтың ұлттық киноға деген қызығушылығы жоғары. Қазір прокаттағы кинолардың 50% отандық өндіріс, ал оның ішінде 80%-ға жуығы ол қазақ тіліндегі картиналар. Бұл жерде кино саласындағы мамандардың ерен еңбегін аңғаруға болады. Бұл қуантарлық жаңалық, бірақ сапасына қатысты әрине көптеген сұрақтар бар. Айта кету керек, соңғы жылдары кино өндіріс географиясы кеңейіп келеді. Яғни фильмдер дәстүрге сай Алматының төңірегінде емес, еліміздің әр өңірінде түсіріліп жатыр. Серік Селебайұлы, Риат Шони, 24 KZ.